Шығыс Қазақстан облысында патронаттық тәрбиеге алынған жетім балалар баспаналы болып жатыр. Таяуда тағы бір тәрбиеленуші өз пәтеріне қол жеткізді. Жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған балғындарға арналған мемлекеттік мекеме отбасылық жүйе бойынша жұмыс істейді. Жаңа жылда жәудіргөз жеткіншектерді түрлі ұжымдар мен кәсіпкерлер де құттықтады. Бүгінде балалар ауылында 68 тәрбиеленуші бар. Олардың әрқайсысын облыстағы мемлекеттік мекемелер және жеке кәсіпорындар өз қамқорлығына алған. Әлеуметтік патронаттық көмек көрсететін ұжымдар әр мейрамда келіп, жаудыркөз жеткіншектерді құттықтауды дәстүрге айналдырған. Бізге бишілерге көлік берді, әншілерге аспаптар сыйлады. Сыйлық өте көп болды, соған қуаныштымыз. Рахмет айтамыз. Балалар ауылы да қонақтарды құралақан қайтарған емес. Әрдайым концерттік бағдарлама әзірлеп, өз өнерлерін паш етеді. Қамкөңіл балғындарға қамқорлық көрсететін ұжымдар қатарына биыл жаңа ұйымдар қосылған. Біздің компания философиясы өзін көтеріл және өзге көмектесті. Сол қағидатты біз қатты ұстанамыз, жыл сайын осындай қайырымдылық қорындарды ұйымдастырамыз. Биыл міне осы балаларды қуантайық деп сыйлықтар беріп, бір ананы қарап отырсақ, біз тек қана бұл сыйлық емес, біз өзіміздің мерімізді, жолымызды беру керек деп ойлаймыз. Әр тәрбиеленушінің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде есепшоты бар. Мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақы сол шотқа жиналады. Бұдан бөлек патронаттық мекеме ұжымдары жыл сайын бір күндік жалақыларын аударып отырады. Осылайша жиналған ақшаның арқасында жетім балалар баспаналы болып жатыр. Бүгінгі таңда 30-шы бала пәтер алып отыр. Жәнегі Бауыржан деген ұлымыз пәтер алды. Бітіріп кеткен 35 балада шоттары бар. Олардың әрқайсысында әртүрлі соммада ақшалары бар. Қазіргі таңда 17 балада квартира алатын жағдайлары бар. Балалар ауылы отбасылық жүйе бойынша жұмыс істейді. Тәрбиеленушілер жастайынан ас дайындауды, үй шаруасын атқаруды үйреніп, өмірге бейім болып өседі. Келген меймандар үй-үйге кіріп, әр шаңыраққа ізгі тілектерін айтып шықты. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.